Қайырлы күн баршаңызға, сіздермен Нұрзина, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін үй жағдайында осындай керемет өте жұп-жұмсақ болып шығатын күлше нандар дайындайтын боламыз. Қажетті заттардың мөлшерін төменде описание бөлімінде жазып қалдыратын боламын. Алдағы уақытта менің түрлі рецепттерімді жіберіп алмас үшін арнама тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Алдымен ыдысымызға жылы суымызды және жылы сүт құямыз. Ертілген сары майымызды саламыз. Бір ас қасық ашытқы салып, кішкене араластырамыз. Шамамен 3 ас қасықтай қант саламыз және бір ас қасық тұз салып, барлығын жақсылап араластырамыз. Ал ендігі кезекте ұнымызды саламыз. Ұнымыздың барлығын бірден салып тастамаймыз, аз-аздан қоса отырып қамыр илейміз. Сіздер ұнды көрсетілген мөлшерден аз немесе көптеу қосуларыңыз мүмкін, себебі әр ұнның тығыздығы әртүрлі болып келеді. Бізде осындай жұмсақ, қолға жабыспайтын қамыр иленіп шығуы керек. Видеода көріп тұрғандарыңыздай қамырымыз осылай жұп-жұмсақ болуы керек. Нанымыздың қамырын илеп дайындап алғаннан кейін бетін осылай пленкамен жауып, жылы жерге 1,5-2 сағатқа көтерілгенше қалдырамыз. Шамамен 1,5-2 сағат уақыт өткеннен кейін қамырымыз осылай керемет болып көтеріліп дайын болып тұрады. Енді осылай қолымызбен бір илеп жіберіп, таразының көмегімен 100 граммнан бөліп аламыз. Бөліп алған қамырларымызды қолымызбен осылай дөңгелек формаға келтіреміз және формамызға араларын ашықтау етіп саламыз. Бетін пленкамен жауып, шамамен тағы 15 минутқа кішкене көтерілгенше қалдырамыз. 15 минут уақыт өткеннен кейін қамырымыз осылай кішкене көтеріледі. Енді қолымызбен ортасын баса отырып, нанның формасын келтіреміз. Нанымыздың ортасы көтеріліп кетпеу үшін шанышқының көмегімен орталарын осылай бір басып шығамыз. Бір жұмыртқаның сарыуызына бір ас қасық сүт қосып, нанымыздың беттеріне осылай жағып шығамыз. Әсемдік үшін нанымыздың беттеріне қара күнжіт пен ақ күнжітті араластырып себеміз және алдын ала 190-200 градуста қызған пеште нанымызды 20 минуттай пісіріп аламыз. Көріп тұрғандарыңыздай біздің нанымыз осылай қып-қызыл әдемі болып пісіп шықты, ал қалған нандарымызды да дәл солай формаға келтіріп пісіріп аламыз. Біздің күлше нандарымыз осымен дайын. Қараңыздар, қандай жұп-жұмсақ, әдемі болып пісіп шықты. Сіздер де дайындап көріп, отбасыларыңызды қуантыңыздар. Менде бұл жерде 30 шақты күлше нан шықты. Егер бұл көп десеңіздер, көрсетілген мөлшерді теңде 2-ге бөліп жасасаңыздар болады. Менің видео рецептерім сіздерге ұнаған болса, пайдалы болған болса, арнама міндетті түрде тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Видеода көріп тұрғандай самсаның жасалу жолы менің каналымда бар. Сілтемесін төменде қалдырамын. Назарларыңызға көп-көп рахмет. Сіздермен болған Нұрзина.